Дәл қазір Қарағандыдағы меншікті тілшілеріміз оқиға орнында жүр. Әріптесім Дәуренбек Бақдәулетұлы соңғы деректермен бөлісуге әзір. Дәуренбек, армысыз, сөз кезегі өзіңізде. Армысыз жанар, дәл қазіргі сағатқа келіп жеткен ақпаратқа сүйенсек, өкінішке қарай қаза тапқан кеншілердің саны 21-ге жетті. Тағы да 23 кенші із-түзсіз жоғалғандар қатарында. Еске салсақ, 18 кенші емханаға қаралған болатын және дәрігерлер олардың жағдайы туралы бағана айтып берген болатын. Бұдан өзге, осы сәтте апаттың салдарына сүйене кететін болсақ, о баста металлургиялық комбинат өкілдерінің сөзінше лавада жұмыс істеп жатқан кезде газ метан тарап, кейін ол жарылған. Осы сәтте жер астында 252 кенші жұмыс істеп жатқан екен. Құтқарушылар олардың 208-ін бірден жер бетіне алып шыққан болатын. Сол жаңа мен айтып өткен медициналық көмекке жүгінгендер бар. Одан кейін мына бастында 32 адам, 32 кенші із-түзсіз жоғалды дедік. Солардың қазір олардың саны 23-ке жетіп отыр ғой. Тағы 2 кеншіні құтқарушылар аман есен жаңа біразда ғана жер астынан алып шыққан болатын. Дәрігерлер олар қатты уланған деген болжамды диагноз қойып отыр. Солардың жағдайы және осыған дейінгі дәрігерлерге қаралған 18 кеншінің жағдайы туралы денсаулық сақтау басқармасының өкілдері айтып берген болатын. Соны тыңдап алсақ. Профессор Мақажанов атындағы көпбейінді ауруханаға 18 адам жеткізілді. Ұлы газбен уланған 15 адам. Бір адамның жағдайы ауыр, газбен қатты уланған, қалған науқастардың жағдайы орташа, токсикология бөлімшесіне жатқызылды. Бір адамның жағдайы ауыр, реанимацияда, бір адам операциядан кейін травматология бөлімшесінде. Тағы да бір адам үйге амбулаториялық ем алуға жіберілді. Бүкіл медициналық көмек толық көрсетілуде қазір. Орайы келгенде айта кетейік, қазір әлі де 23 кенші із-түзсіз жоғалғандар қатарында. Қазір оларды іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Қазір осы Костенко кенішінің маңайына сол кеншілер және олардың жақын туыстары көптеп жиналып жатыр. Олардың барлығы сол мына қазірге із-түзсіз жоғалған 23 кеншінің арасында өздерінің жақындары аман есен табылатына зор үмітпен қарайды. Олардың да жанайқайын біз алдағы уақытта мына сюжеттерімізде жеткізуге тырысатын боламыз. Сондай-ақ бүгін мына таңнан бері шыққан жайсыз хабардың салдары бүкіл облыс тұрғындарын республиканы да алаңдатты деуге толық негіз бар шығар. Облыста бүгін мына демалыс күндері жоспарланған барлық мәдени іс-шаралар кейінге шегерілді, тоқтатылды десек болады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар министрлігі мен облыстық төтенше жағдайлар департаментінде осы бүгінгі болған апат салдарынан зардап шеккендердің жақындарына көмек көрсететін психологиялық орталық іске қосылды. Сондай-ақ жедел желі іске қосылған болатын. Онда жүгінгендер де бар деп отыр. Ал штабтың алдын ала жұмысының алғашқы ақпараттарын біз алдағы уақытта бізге жеткізеді деген қазір брифинг болады деп. Сол кезде тағы да қосымша айтып беретін боламыз. Дәуренбек, ақпаратыңызға рахмет. Біз сізден алдағы сағаттарда жаңалық күтеміз. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Дәуренбек Бақдәулетұлы болатын. Жалғастырайық.